Саламатсыздар ма? Менің атым Жанар. Қазір тәтті әлемде жұмыс жасап жатырмын. Осыдан үйімнің бала шағасының несібесін тауып жатырмын. Бұл менің өте сүйікті жұмысым. Сүйікті жұмысым болғаннан кейін бұл жұмыста мен шаршауды білмеймін, Аллаға шүкір. Жанар десе, мені ұрсатын кезде айтады. Жанар мынау не деген сияқты. И мен Жанар десе шоковый қабылдаймын. Маған Жанар деген былай не. Менде бәрі Жанкабай дейді. Жанкабай, Жанкабай, Жанкабай. Мен бала кезімнен Жанкабаймын. И осыны неғатын кезде менің ұлым ойлап тапты. Мен Жанкабаймын ғой. Иә? Ал мына бала, мына Жанкопай, пирог, Жанкоп пирог. Иә? Жанка. И мені білетіндер бұны Жанкабай деп қойды. КМФ-ке мен 2007 жылы келдім. 2007 жылы келдім. Сөйтіп сол ең бірінші кредит алғанымда сол КМФ-тен басталған шығар. Оның алдында онша кредитті білмейтінбіз, сол КМФ-тен басталған шығар. Сөйтіп 2007-ден осы күнге дейін КМФ-тен кредит алып келе жатырмын. КМФ-ке деген алғысым шексіз, себебі жұмыс істеп, нені дайындап беру процесі өте тез. Сосын балдары енді былайша шындықты айту керек, қазақшылықта ештеңені дәметіп тұрмайды. Бірден келеді, орныңды тексереді, затыңды тексереді, тез-тез-тез бәрін дайындап береді. Өзі айтқан күнде 2 күн, 3 күнде уже шығарып беріп тұрады. Сол жері ұнайды. Сосын өзінің КМФ-тің төлеу процесі жеңіл ма, жолы жеңіл ма, тез жабыла қояды. Тез жабамыз, аламыз, жабамыз, аламыз, Аллаға шүкір. КМФ компаниясы біздің Қазақстанда ғана емес, басқа елден де КМФ компаниясының аты шығып, өзін белсенді орындарда биік шыңдарға жетсін деп тілеймін. Мен өте алғысым шексіз КМФ компаниясына.